Қоқан, не істейміз? Өшіп тұрған телевизорға қарай береміз, а? Иә, шынымен де ішіп пысып кетті. Не істесек болады? Иә. Мынаны қараңыз, менде мынандай зат бар. Не істейсің? Әлемдегі ең ұзын лазерлік қылыш. Қойшы. Мынаны қара. Қоя берші. Өсіп кетті ғой мынау. Ё-моё! Мына қашан өсіп қойған? Е, қойшы, мынау істей ма, не? Е, уақыт сайын өсе ма, не? Ей, ей. Кесе аласың ба? Давай, лақ. Кеттік ал. Давай, давай. Кесе аласың ба? Давай, лақ. Кеттік ал. Тура ортасынан кесші. Ой, бәке, изи ғой. О, е, Азай, азай. Абай, абай, ей, жүрсейші, ей, ей, абай, абай, ей, жүр, жүр, ей, өшірсейші, ей, милиция келе жатыр, милиция, милиция. Ұзақ ойнатты ғой. Ей, милиция, милиция. А, бала өтіп кетті. Ала берейін ба? Көке, тиіспе оған, көке! Йоу, достым, қайырлы таң, қайырлы түс, қайырлы кеш, білмеймін қай уақыт екенін, бірақ дәл қазір маған қайырлы таң. Себебі мен бұл видеоны түнімен монтаждаған болатын. Сол себепті лайк бас, комментарий қалдыр, достарыңмен бөліс. Және де біз Кохамен талай видеолар түсірген болатынбыз. Ал егер сен бұл видеоны аз десе, жалғасы міне. Yeah. Ay, coming in, yeah. Flex, I just wanna win, yeah. LABB, who we running with, yeah. 2233, I'm on 10 again. Сол себепті тез тез ссылка описаниеден өт, тез тез тіркел, тіркел, сау.